Облыс орталығында Манат партиясының ұйымдастыруымен кезекті таза бейсенбі акциясы өтті. Шара аясында Өскемендегі Карбышев және Виноградов көшелерінің қиылысындағы аумақ қоқыстан тазартылды. Тазалығы акциясына 200-ден астам ерікті қатысты. Оның ішінде Аманат партиясының өкілдері, мәслихат депутаттары мен белсенді жастар, жоғарғы оқу орнының оқытушылары мен студенттері бар. Бұл аумаққа жақын жерде саман саябы орналасқан. Қала тұрғындарының көпшілігі осы жерге келіп демалады. Сол үшін бұл жерді қоқыстан тазартып, ретке келтіруді жөн санадық. Барлық жұмыстар тыңғылықты атқарылған соң бақылауға алынады. Президенттің жалпыұлттық таза Қазақстан акциясы аясында Аманат партиясы бұл акцияны әр бейсенбі сайын ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Экологиялық шара аясында 40 гектарға жуық аумақ қоқыстан тазартылды. Бұл партия белсенділері, бастауыш партия ұйымдарының төрағалары, мүшелері, аудан, қалалық және аудан облыстық мәслихат депутаттары қатысады. Бүгін 40 гектардай алқаптағы қоқыстарды жинаймыз. Сонымен бірге бұнда техника тартылған. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев таза Қазақстан жалпыұлттық науқанын бастай отырып, бұл бір реттік акция емес екенін ерекше атап өтті. Әрбір үй, аула, тұрғын үй кешені, саябақ және басқа да нысандар назардан тыс қалмауы тиіс. Жоғарғы оқу орнының студенттері мен оқытушылары аталған науқанда белсенділіктерін көрсетті. Қазіргі таңда осындай акциялардың өткізілуі өте орнықты және актуалды деп санаймын, себебі бұл бізде қаламыздың тек қана тазалығына ғана әсер етпей, еліміздің, халқымыздың, яғни қала тұрғындарының өзара яғни қоқыс жәшіктерді арнайы ластамау және де оларды арнайы утилизациялау негізінде олардың әдет ғұрыптарын, яғни әдебін құрайды деген ойдамын. Таза бейсенбі акциясына біздің қаламызда жүргізіліп жатқан біз белсене қатысып жатырмыз. Өйткені біздің университетімізден қазіргі таңда 100-ден астам адам келді. Олардың ішінде тек қана студенттер емес, жас ғалымдар, жас қызметкерлер, жалпы барлық университеттің құрылымдық бөлімшелерінің мамандары қатысып отыр. Бұл біз үшін өте маңызды дүние. Өйткені әр адам үшін өзінің туған жері қымбат. Ал туған қалаңның әдемі болуы ол сенің өзіңнің көңіл күйіңде жақсы болуына байланысты. Шараға қатысушылардың айтуынша аталмыш акцияны тұрақты өткізіп, экологиялық сана мен мәдениетті қазірден қалыптастырған дұрыс. Фатима Тілейханқызы, Асхат Ордыбаев, Алтай, ақпарат.